Қадірлі көрермен, маңызды тақырыппен жалғастырайық. Күз мезгілі жақындап қалды, демек түрлі вирустың таралатыны да сөзсіз. Осы ретте тұмаудың алдын алу жолдары қандай? Өздеріңізге кеңес беру үшін бүгін студиямызға пульмонолог маман Айжан Әзіретқызы арнайы келіп отыр. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз жақсы? Амансыз ба? Ауырмай жүрсіз бе? Иә, себебі қазір шынымен айтып отырмыз ғой, күз маусымында вирустардың тарап кететін мезгілі. Қанша ауырмаймын десең де, әйтеуір суық тиіп қалатыны бар. Сонда да алдын алу жолдары қандай? Ең бірінші айта кететінім, бізде күз айларында, қыс айларында, көктемде жылдық, яғни тұмау аурулары болады. Одан қорықпау керек, ол өз бұрыннан бері келе жатқан. Ең бірінші менің берер кеңесім, ол иммунитеттен басталады. Иммунитет дегеніміз ол күнделі жеп жүрген көкөніс, жемістер, тамақтың белокты болуы, міндетті түрде ол жақсы құнарлы болуы, екінші дененің шынықтырылуы болуы керек. Сосын үшінші бір үлкен қателіктің бірі, осы айта кетейін, антибиотиктерді ұтымды пайдалана алу. Антибиотиктер ұтымды пайдалану, неге десеңіз, қазіргі таңда біз бұрынғы COVID кезіндегі антибиотиктерді дұрыс емес қолдана алмауының салдарынан қазір салын көріп жатырмыз. Яғни бактериялар бізде өмір сүргісі келеді, оларда. Оларда тірі организмдер. Оларда. Біз берген антибиотиктерді ол құрамын жаттап алады. Біз антибиотик қалай өлтіреді деп ойлайсыз? Бактерия келеді, бактерияны тауып алады, бактерияның клеткасын ашып жібереді, ішіне кіріп, как бомба сияқты өлтіріп тастайды. Өзінше бір тіршілік. Иә, өте күшті тіршілік. Яғни кіріп, бұл сәттерде әрбір антибиотиксіз үнемі бере бергеннен оны жаттап алады. Енді келген кезде клеткасын ашпай қояды. Сіз ішкен антибиотиктеріңіз босқа кетіп жатады. Сосын бізде антибиотиктердің түрлері болады. Оңай, яғни жеңіл антибиотиктер, орташа және жаңағы ауыр жағдайда беретін антибиотиктер болады. Оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бізге пайымдап берген. Соны жеңіл дәрілерден бастау керек. Және антибиотик тағайындау үшін міндетті түрде дәрігердің кеңесі керек, қан анализдерін алу керек, содан кейін ғана бару керек. Сонда біз ұтымды пайдаланып, ары қарай асқынып кетпейді. Ал вирус ол тек бастамасы ғана. Және тағы бір айта кетейін, көбінесе аналар ғой көп уайымдайтын. Негізі үлкен кісі ауырса қатты уайымдамайды, бала ауырған кезде ана қатты уайымдайды. Айтарым, баланың ауырғаны, өскенше ауырғаны, бұл норма. Бұл бокста мысалы күніге таяқ жеп үйреніп боксер болады, сол сияқты баланың ағзасы күнделікті вирустармен, бактерияларменен ауырып, ұштасып, сонымен мықты болады. Баланың ауруынан қорықпау керек. Тек қана оның асқынбауына, яғни пневмонияға өтіп кетпеуіне жағдай жасау керек. Өтпеудің шараларын қарастыру керек. Неке осылайша тіпті жылы сөзді, иә, адамды емдейді ғой. Сондықтан да, иә, шынымен дәрігер мамандар кез келген бір ауырып барсақ, осындай жылы сөзбен бір жеткізсе, түсіндірсе, сол кезде, солай екен деп, жылы сөзбен ақ емделеміз. Ал өзің жоғарыда айтқандай, жаңағы препараттардың да түр-түрі бар, бірақ өз бетінше емделу дегенді енді қою керек. Солай ғой. Қарапайым сөзбен айтсақ. Егер біз құдай сақтасын, бірақ кез келген вирусқа алдағы құдай сақтасын, дайын боламыз десек, антибиотикті үнемді қолдану үйрену керек. Өйткені біз қазір мысалы цефтриаксоннан бастасақ, ары қарай ол орта дәрі. Жоғарғы дәрілерінде бізге бактериялар үйрену алады да ол дәрілерді әсер етпей қалады. Сосын отырамыз күтіп новый дәріні. Енді өзіңіз жақсы білесіз, жаңағы маусымдық тұмау, маусымдық вирус, осы маусым басталады күзде, күн суиды деген сияқты, демек тұмау келуді әбден ықтимал деп өзіңіз мысалы жорамалдайсыз ғой. Сол кезде өзіңіз дәрігер ретінде, жалпы енді қала тұрғыны ретінде, қазақстандық ретінде қалай қорғанасыз, қандай лайфхак әдістеріңіз бар? Негіз күшті сұрақ қойдыңыздар ғой. Өйткені науқасқа беретін басқа, өзімде де кейде кішкене лайфхактарым бар ғой. Мен өзім алдыма міндетті түрде пневмония мен ОРВИ менен өте көп келеді. Күніне тек бір диагноз көрем. Бірінші түрде ол белокты тамақ. Көкөністер, жемістер көп болу керек, витаминдер ішу керек. Екінші, денсаулық мықты ұстау керек. Спорт, орыстарда пеший прогулки дейді ғой. Күнделікті жұмыстан кейін жүріп қайтыңыз. Сосын бассейн, өкпенің жақсы көретіні бассейн. И үшінші өзім лайфхагым, бірақ реклама болады ол, противовирусты препарат ішіп аламын.
Витамин С, ол витамин, ал асилтамин юрдыш болам. Бірақ ол дәлелденген препарат. Бұл жаңағы маусымның алдында ғой, иә? Мысалы, біреумен алдыма келді ғой, қатты жөтеліп. Білем, кішкене мұрын қыши бастады ғой, сразу іші болам. Енді мен лайфхагым ол. Иә, мінекей. Аха. Енді дәстүрлі медицина деген бар, мәселен, иә, түрлі шөптерді қайнатып, ішетін бар мысалы. Ол да жақсы ма, әлде қалай ойлайсыз? Бұл жерде бір бал қосып шай ішетініміз бар деген сияқты. Ол жақсы. Бал қосып шай ішіп, мысалы, жаңағы черный тмин, да, мысалы, қазір біздегі науқастардың үлкен несі остаточный, яғни қалдық, жөтел қалып кетеді. Соған черный тмин, мысалы, жақсы кетеді. Тіквенное масло дейді, асқабақ майы. Бірден басталған малинаменен шай. Кешіресі, орысшам араласып кетіп жатыр. Сол сияқты бірінші түрде соларды қолданған өте тиімді болады. Кейде тіптен қалдық жөтелдің өзін солардың өздері емдеп шығады. Науқастың негізгі, былайша айтқанда, ішкі мықтылығына байланысты ғой. Емделем деп настрой болса, жазылып кетеді. Негізі адамдар енді тірлік көп қой. Әсіресе күзгі маусымда қала тұрғындарында да ауыл тұрғындарында тірлік көбейеді. Иә, қысқа қамданамыз деген сияқты. Және өз өзімізді аямаймыз. Осы ретте енді мамандар айтады ғой, ұйқы дұрыс болу керек. Кем дегенде бір 7-8 сағат ұйқы, бұл жаңағы сау болудың да бір жолы. Солай ғой. Ұйқы міндетті түрде. Байқайсыз ба, сіз ауырған кезде көп ұйықтайсыз. Неге? Бала бірінші туылған кезде көп ұйықтайды. Неге? Өйткені ұйқы арқылы, яғни ұйқыда жүрек жайысуға, тыныс жайланады, ол бүкіл энергиясын бактерия, вируспенен күресуге құртады. Сосын ғалымдардың зерттеуі бойынша және дәлелденген ақпараттарға сүйенетін болсақ, онда ұйықтаған жақсы екен және ерте тұрған жақсы екен. Онда ұйықтасақ, демек мелатонин бөлінеді бізде. Иә. Ол кейбір зерттеулерге қарайтын болсақ, онка аурулардың қарсы әсері бар. Яғни онда ұйықтасақ, деді 5-6 жетілерде тұрып кете біресіз. Сосын тағы енді бақытты болып жүруге барынша талпыну керек сияқты. Сол жаңағы айтты ғой, настрой. Себебі иә, жаңағы уайым, қайғы, ертеңгі күніміз қалай болады деген сияқты енді ойланып толғанамыз ғой. Енді бүгінгі күнмен өмір сүру керек деп барынша психологтар айтып жатады ғой. Ертеңгі күні енді ертең көреміз деген сияқты. Өте дұрыс айтасыз. Бұл да бар, иә? Иә, міндетті түрде. Мысалы, кейбір науқастар болады, мен ауырып жатырмын, қатты қиналып жатырмын деп неткен сайын ұзағынан ауырады. Жоқ, мен ауырмайтын адаммын, мен всегда осындай позитивмін, ешқашан ауырған емеспін деп келген кісі тез жазылып кетеді. Өзім шын айтып отырмын, өзімнің практикамда сондай. Бұл негізі біз бәріміз білеміз ғой, иә, көрерменде қазір енді көріп отырса, бәріміз оны білеміз, алдын ала жаңағы қамдану керек деген сияқты, ұйқы дұрыс болу керек, позитивті өмір салтын ұстану керек деп. Бірақ енді барынша Таңшолпан бағдарламасы ұжымы атынан біз тағы да неге айтпасқа, иә, себебі енді есімізге түсірсек, бұл орынды. Өйткені қазір күз басталады, аурулар көбейеді, бір-біріне жұқтырады. Адамда паника басталады. Бұл не? Бұл вирус па? Бұл ковид па? Бұл не деген? Одан қорықпау керек. Әсіресе балалар ауырған кезде мамалар өте қатты уайымдайды. Одан қорықпау керек. Күзде, қыста бізде міндетті түрде басталады. Бірақ міндетті түрде сақтану шараларын жасау керек. Ауырып қалдыңызда маска киіңіз, ауырып қалдыңызда үйде емделіңіз, терезені ашыңыз, витаминдер көп жеңіз, тамақты көп, су көбірек ішу керек міндетті түрде метаболизмді жақсарту үшін. Басқа кісілерменен көп араласпауға тырысыңыз, қасыңызда біреу ауырып қалса, алыс ара қашықтық ұстауға тырысыңыз. Оның бір кішкентай бір мән бермейтін жайт сияқты, бірақ шын мәнінде ол үлкен рөл ойнайды. Қарапайым ғана кеңестер. Айжан ханым, осы ретте енді хабарласқан көрерменіміз бар екен, сауалы бар. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Иә, сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Семейден хабарласып тұрмын. Мына студияға келген қонаққа сауалым бар еді. Айжан ханым, өзіңізге. Осыдан бір ай бұрын кішкене суық тиіп ауырып едім, содан жөтел пайда болды. Бір ай болды, кетпей жатыр. Не істесем болады? Суық кетті де, бірақ жөтел қалып қойды. Жөтел сухой ма? Или қақырықпен ба? Сухой. Сухой. Мен осы айтып отырмын. Негізі екі жағдайда да, иә, айтып өтсеңіз. Себебі қазір шынымен сондай жөтел өте көп кездеседі. Осыны айтып отырмын. Яғни бұрын біз ковид кезіндегі
остаточный кашель дейді ғой, қалып кетеді, немесе оның синдром агулионных рецепторов дейді. Енді нақты сізде не екенін білмей, бірақ оны біріншіден бұл кісін зерттеу керек, қан анализы, сербін тапсыру керек, бұрын қала ауырғаның, рентгенін көрім керек. Бірақ егер де ол остаточный кашель болатын болса, бірінші түрде ол тыныс жаттығулары болу керек. Ол өте қатты көмектеседі, мән бермейтін жайт сияқты, бірақ өте қатты көмектеседі. Сонымен қатар жаңағы сухой кашельге бізде халық емдерінен черный тмин көмектеседі. Әсіресе түнде ғой, жатарда қозып кететіні бар. Өйткені сіз горизонтальный положение жатасыз ғой. Сол кезде ол арт қарай отток береді. Сосын жөтел тек қана өкпе ауруларында ғана болмайды. Ол герпте де болуы мүмкін. Асқазанда да отток беруі мүмкін. Оны да білу керек. Бұл кісіге көмектескім келіп тұр. Бірақ мен бүкіл картинаны көрмесем айта алмаймын да. Ол сухой кашель сізде мүмкін астматический болуы мүмкін. Гиперреактивность бронхов дейді. Немесе қалдық жөтел болуы мүмкін. Немесе басқа ауруыңыздың асқынуы болуы мүмкін. Сондықтан былай көру керек. Және соңғы сауалды қоя кетейінші, енді қысқа нұсқада қайырып айтып өтсеңіз, соңғы 7 күнде коронавирус жұқтырғандар саны көбейген деген ақпарат шықты, иә? Осыған не дейсіз? Енді дүрліктіреді ғой кейде, енді жұрт халық коронавирус шықты деген кезде, мысалы, қайтып сол ауру келді ма деп қорқады. Коронавирустың емі бар ма? Емі жоқ қой, дұрыс па? Коронавирусты инфекцияны ауырғанның өзінде де уайымдаудың қажеті жоқ. Бір. Екіншіден симптоматикалық ем міндетті түрде. Қай ауру болса, біз противовирусты препараттар береміз, қараймыз температурасы көрсе, температурасын түсіріп, бұл жерде мен уайымдайтын еш нәрсесі жоқ деп ойлаймын. Міндетті түрде, енді не істей аласыз басқа? Бір-біріне ара қашықтық ұстап, маска киіп, қолда жаңағы міндетті түрде дезинфекциялық средствалармен тазалап жүріп, өзіңізді сақтауға тырысу керек болды басқа ешқандай кеңесі. Бат көрермен, Айжан ханымның енді нағыз маман көріп отырсыздар, сол кісінің енді кеңесіне құлақ түріп, ауырмаңыздар, аман жүріңіздер. Сау болыңыздар.